Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Отандық кино индустриясына қазынадан бөлінген миллиардтар неге ақталмай жатыр? Мәжіліс депутаты Дәулет Мұқаев, мәдениет министрі Аида Балаеваға жолдаған сауалында отандық кино саласын реформалау қажеттігін айтты. Атырау облысындағы 10 мектепте асхана жоқ. Өңір билігі осыдан 9 жыл бұрын қазынадан миллиардтар бөліп, қолға алынған жапсарлас ғимарат құрылысы аяқталмай отыр. Оралда 13 жастағы қызды топ болып зорлады деген күдікке ілінген мектеп оқушыларының соты басталды. Айыпталушылар 5 адам болса, оның 4-теуі кәмелет жасына толмаған. Отандық кино индустриясына қазынадан бөлінген миллиардтар неге ақталмай жатыр? Мәжіліс депутаты Дәулет Мұқаев, мәдениет министрі Аида Балаеваға жолдаған сауалында отандық кино саласын реформалау қажеттігін айтты. Киноға жұмсалған қазына қаржысын құмға құйып жатырмыз дейді ол. Себебі 2019-2023 жылдар аралығында отандық 100 фильмге шамамен 23 миллиард теңге бөлінген. Ең қызығы оның барлығы 100% игерілген, бірақ ол кинолардың қаралымы өте төмен, жұмсалған қаржы ақталмаған. Соңғы жылдары кино индустриясына бетбұрыс басталғанын аңғарамыз. Көп жағдайда өз қаражатына кино түсіріп жатқандар бар. Алайда көрерменге ұсынылып жатқан кинолардың бәрі бірдей сапалы, ой салатын, ұрпақ тәрбиелейтін кино болды деп айта алмайсың. Әсіресе комедия жанрындағы киноларға қатысты сын көп. Мемлекет қаржысына да кино түсіріп жатыр. Депутат Мұқаевтың айтуынша, қазынадан бөлінетін қаржылардың көбі өз араларында қалып жатқандай көрінеді. Өйткені ұлттық киноны қолдау орталығының фильмдері не сұранысқа, не халық тарапынан қолдауға ие емес. Соңғы 4 жылда түсірген 100 киноға бөлінген миллиардтар өзін ақтай алмаған. Тіпті халық қазынасындағы қаржыны миллиардтап құмға құйып жатқандаймыз. Мысалы, 2019-2023 жылдар аралығында отандық 100 фильмге шамамен 23 миллиард теңге бөлінген. Ең қызығы, оның барлығы 100% игерілген, есебі тапсырылып, кино түсірілген. Қаншама фильмдер түсіріліп шаң басқан архивтерде жатыр. Тәуелсіздіктен бері қарай мемлекет қаржысына 600-ден аса фильм түсірілсе, соның ішінде өзін-өзі ақтап пайдаға шыққан фильм тек біреу ғана. Ол Досмұқасан фильмі. Мысалы, Серік Сәпиев туралы түсірілген боксшы фильміне 900 миллион жұмсалса, кассалық жинақ небары 25 миллион теңгені құрады. Яғни кино өте сапасыз, әрі көрермендерге әсер сыйлай алмады, дейді мәжілісмен. Дізе берсек, Жизнь фильмі де сәтсіз түсірілген туынды. Жизнь фильміне 500 миллион теңге кетсе, небәрі 650 мың теңгесі қайтқан. Мысалы, орта есеппен кинотеатрлардағы билеттің бағасы 2 мың теңгені құраса, онда бұл фильмді 325 адам көріптіміз. Сонда сіз болып, біз болып, Жизнь деген фильмге бюджеттен жарты миллиард кетіріп, 325 адам көру үшін ғана кино түсірдік пе? Яғни мемлекет тарапынан бөлінген қаражатқа түсірілген фильмдерді де халықтың көріп қуанып жатқаны шамалы. Отандық кино өндіруші ұйымдардың кинотеатрларда фильмдерді көрсетуінде де өзіндік проблемалары бар. Депутат өз сауалында мәдениет министріне әлемдік тәжірибедегідей кино экономиканың қозғаушы драйвері болу керек. Мемлекеттен қаржы қолдау алуға үмітті киногерлерді қолдаудың жан-жақты механизмін жетілдіру қажет деді. Яғни кино түсіремін деп келгендердің бәріне бірдей қазына қаржысын үлестіре бермей, талапты күшейтіп, талғамды арттыратын уақыт жетті. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстанның қарулы күштері Біріккен ұлттар ұйымының бітімгерлік миссиясына жіберілетін болды. Айта кету керек, қазақ әскері тұңғыш рет дербес контингент ретінде барғалы жатыр. Қорғаныс министрінің айтуынша, жалпы Қазақстанның 430 әскери қызметшісі Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссияларына қатысады. Ал алдағы наурыз айында Біріккен ұлттар ұйымының Голан биіктіктеріндегі бөлінуді бақылау жөніндегі күштері миссиясына өз әскери техникасы, қару-жарағы және резерв ротасы ретінде мүлкі бар 139 әскери қызметші аттанбақшы. Парламент палаталарының бірлескен отырысында президенттің осыған қатысты ұсынысын депутаттар бірауыздан қолдады. Сонымен парламент мемлекет басшысының Біріккен ұлттар ұйымының миссияларына қатысу үшін қарулы күштердің бітімгерлік контингентін жіберу туралы ұсынысын бірауыздан қолдады. Қорғаныс министрі Руслан Жақсылықовтың мәлімдеуінше, Қазақстанның 430 әскери қызметшісі Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссияларына қатысады. Ал алдағы наурыз айында Біріккен ұлттар ұйымының Голан биіктеріндегі бөлінуді бақылау жөніндегі күштері миссиясына өз әскери техникасы, қару-жарағы және резерв ротасы ретінде мүлкі бар 139 әскери қызметші аттанбақшы. Осылайша қазақ әскері оңтүстік Судан мен таяу шығысқа барып өз миссиясын орындайтын болады. Бұл мақсатқа қазынадан 8 миллион доллар бөлінді. Қауіпті аймаққа баратын әскерлердің жалақысын есептемегенде.
Все эти средства уже в бюджете заложены. Бұл қаражат бюджетте қарастырылған. Қосымша қаржы ретінде 8 миллион доллар бөлінді. Ол қаражат қару-жарақты техниканы тасымалдауға қарастырылған. Бір жыл бойы әр әскери жауынгер ай сайын Біріккен ұлттар ұйымы тарапынан 1000 доллар жалақы алады. Сондай-ақ біздің мемлекет тарапынан айлықтары 3 есеге сақталады. Қалам биіктеріне аттанғалы отырған әскерилер қарсылас тараптарды ажырату, патрульдеу, блок бекеттерінде қызмет атқару, елді мекенді минадан тазарту, гуманитарлық көмек жеткізу және медициналық қызмет көрсету міндеттерін атқармақ. Әрине, әскерилердің қауіпсіздігіне қатысты тәуекел де жоқ емес. Бітімгерлік миссиясы барысында көз жұмған әскерилердің отбасына Біріккен ұлттар ұйымы 77 мың доллар береді. Сарбаз мүгедек болып қалса, жарақат алса, ол мәселені комиссия құрып қарастырады. Пятилетний оклад полностью для семьи, но и мы надеемся, что в первую очередь мы не допустим это. Әскерилер қаза тапқан жағдайда отбасына 5 жылғы жалақы көлемінде өтемақы беріледі. Бұл Біріккен ұлттар ұйымы тарапынан беріледі. Біз ондай жағдайға жетпейді деп сенеміз. Қалам биіктеріне баратын әскери қызметшілердің арасында 7 әйел бар. Министрдің айтуынша, олардың ішінде әскери дәрігерлер, аудармашылар мен техникалық қызметкерлер бар. Ал депутаттардың айтуынша, мұндай бітімгершілік миссияға қатысу қазақ әскері үшін қажет. Оның үстіне Қазақстан әскерінің бітімгерлікке қатысқаны жөнінде, оның тарапынан Қазақстан бюджетіне енді рахмет шарасы ретінде қаржы аударылып тұрады. Ол енді менің білгенім бойынша айына 7 миллион доллардың көлемінде. Менімше осындай әскери нақты практикалық тәжірибе жинау керек. Сол үшін мына осы шығарған ұсынысты біз қолдадық. Расында да біз енді бейбіт мемлекет болсақ та, бірақ өзіміздің мына қорғаушыларымызды дұрыстауымыз керек. Сол үшін бұндай шешім керек деп санаймын. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Маңғыстауда аққулардың қырылуына құс тұмауы себеп болған. Орнитологтар мен жергілікті мамандардан құралған жұмыс тобы осындай қорытындыға келді. Зертханалық зерттеулердің нәтижелері мен аққулардан басқа құстардың зардап шекпеуі бұған дәлел дейді мамандар. Бүгінде қырылған аққулардың саны 1018-ге жетті. Оның 40 шақтысы Қарақия ауданындағы теңіз жағалауынан, қалғандары Қаракөл көлінен табылған. Жалпы аймақта соңғы санаққа сәйкес 50 мың аққу қыстап жатыр. Соның 2% өлген. Өңірде үй құстарының арасында құс тұмауы тіркелген жоқ десе де, қосалқы шаруашылықтағы үй құстарына мониторинг жалғасып жатыр. Дело в том, что птичий грипп, он действительно имеет большое распространение в мире. Құс тұмауы бүкіл әлемде бар. Каспийде тіркеліп жүр. Мысалы, 2 жыл бұрын аққудың қарабас түрі мен чиграва тұқымдарының жаппай қырылғанын білеміз. Қаракөл көлінде аққулардың өлімі ерекше жағдай емес. Мұндай қысқа нашар дайындалған жас құстардың өлгенін көріп отырмыз. Бұл табиғи процесс. Атырау облысындағы 10 мектепте асхана жоқ. Өңір билігі осыдан 9 жыл бұрын қазынадан миллиардтар бөліп қолға алынған жапсарлас ғимарат құрылысы аяқталмай отыр. Ал тегін тамақпен қамтылатын оқушылар қарын тойдыру үшін кезек күтуге мәжбүр. Себебі ас қабылдауға жасақталған аядай бөлмелерге 30-ға жуық бала ғана сияды. Толырақ тілшітар қатысын. Қолданысқа 70 жыл бұрын берілген қаладағы нөмірі 15 мектепте 1000-нен аса бала білім алады. Мұнда 2 ауысыммен оқитын балалардың тамақ ішуі мұңға айналған. Себебі ғимарат ішінде асхана жоқ. Аядай бөлмеде тегін берілетін тамақты тұтыну үшін кезек күту қажет. Балалар кейде үйден тамақ ішуге үлгірмей асығыс кетеді. Бастауыштағыларға тегін берілетін болғандықтан уайымдамаймыз. Ал үлкен сыныптағы балама үйден салып беремін. Әйтеуір мектептің бір бұрышында жейді. Бірақ асхананың болғаны әрине дұрыс. Ата-ана ретінде мәселенің тезірек шешілгенін қалаймын. 2015 жылы қазынадан қаржы бөлініп бұл мектепте асхана есебінде жапсарлас ғимарат құрылысы басталған, бірақ салғырттық танытқан мердігерлер кесірінен жұмыс орта жолда қалып отыр. Арал строй деген салды, бірақ содан бері қолданысқа берілген жоқ. Оның ішінде не жарық жоқ, не жылу жоқ, ешқандай манағы коммуникация өткізіп отырған жоқ. Жиһаз да ешнәрсе жабдықталмаған. Оны сондықтан біз пайдалана алмай отырмыз. Асхана болса, бүкіл мұғалімге де балаға да бәріне тиімді болады. Бұдан өзге 9 жыл бұрын дәл осындай 9 мектепте жапсарлас ғимарат салынады деп бюджеттен 1 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініпті. Тендерді ұтып алған компаниялар төңірегінде шу шығып, бірнеше лауазымды тұлға мен серіктестік өкілдері тергеуге алынды. Шығын мемлекетке қайтарылғанымен мәселе әлі күнге дейін сол күйі шешілмеді.
сол алты мектептің төрт асханасының іске қосуға байланысты арнайы хат беріліп, бүгінгі таңда сол жапсар жайларды асхана ретінде іске қосуға байланысты жұмыстар рәсімделіп жүргізіліп жатыр. Құрылыс басқармасы осы алты асхананың төртеуін рәсімдеу жұмыстарын аяқтап, құрылысын бастап кетуге байланысты жұмыстар жүзеге асырып жатыр. 15-ші мектептің жапсарлас ғимаратында ешқандай құрылыс жұмыстары жүріп жатқан жоқ, ал құрылыс басқармасындағылар жұмыс қарқынды деп жазбаса жауап берді. Ал облыстағы асханасы отырған 10 мектептің жайы не болары белгісіз. Нұрислам Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Орал қаласындағы әлеуметтік дүкендерде жұмыртқа бір қолға 10 данадан сатылып жатыр. Мамандардың айтуынша, тұрақтандыру қорының жұмыртқасы жаңа жылдық мереке кезінде 20 желтоқсаннан 31 желтоқсанға дейін бір қолға 10 данадан сатылған. 1 қаңтардан бастап бұл шектеу алынып, қазір бір қолға 30 дана жұмыртқадан сатылуда. Мұндай жүйе алыпсатарлықтың жолын кесуге бағытталған. Бағаны тұрақтандыру мақсатында өткен жылы маусымда жергілікті тауар өндіруші агроферма Ақас айналым схемасы тетігі аясында 3,8 миллион дана тауық жұмыртқасын жеткізуге 160 миллион теңге көлемінде ақша берілген. Әзірге шектеулер мамыр айына дейін жалғаспақ. Қазақстан үкіметінің мәліметінше елімізде отандық құс фабрикалары халықты жұмыртқамен толық қамтамасыз ете алады. 2023 жылдың 11 айында Қазақстан Ресейге, Ауғанстанға және Қырғызстанға шамамен 186 миллион дана тауық жұмыртқасын экспорттаған. Бұған дейін Қазақстан мен Ресей премьер-министрлердің орынбасарлары Серік Жұманғали мен Алексей Аверчук екі жақты сауданың өзекті мәселелерін талқылағанын айтқан едік. Кездесуде Ресей жағы елімізден сауда желілеріне тауық жұмыртқасын жеткізуді арттыру жөнінде өтініш жасады. Данное ограничение оно было введено. Мұны 2023 жылдың қазаны мен 2024 жылдың мамыр арасында жүзеге асыру көзделген. Қазан айынан бері тауық жұмыртқасы 50 сауда нүктесінде әрден асы 43 теңгеден әкелінуде. Сауда орындары оған 10% сауда үстеме қосып, 10 данасын 473 теңгеден сатуда. Жұмыртқаның көтерме саудасына жол бермеу үшін бір қолға 30 данадан сатуға шектеу қойылды. Агрофирма Ақас жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келісімшартқа сәйкес күні бүгінге дейін 1,8 миллион данадан астам тауық жұмыртқасын өткізді. Жұмыртқаны төмен бағамен сату биылғы жылдың мамырына дейін жалғасады. Атырауда оқушылар 4 ауысымда оқуға мәжбүр. Оған мектептердегі былтыр аяқталуы тиіс күрделі жөндеу жұмыстарының бітпеуі себеп. Толығырақ тілші тарқатады. Атырауда нөмірі 19 және нөмірі 27 мектеп оқушылары өзге білім ошақтарында оқуға мәжбүр. Ал бұл өзге зегінде білім ордасына салмақ түсіріп тұр. Аядай нысанда бөлме тапшы, жүздеген мұғалімде кабинеттен қағылған. Қиыншылық туындайды, ата-аналар тарапынан да жаңағы кішкене наразылықтары бар, себебі біздер уақытымызды шектеп отырмыз, 24-ші орта мектеп уақыт шектеп отырмыз, 27-ші мектептің де оқушыларына уақыт шектеулі болып отыр. Қазіргі таңда сол 4 ауысымдық мектеп болып отырмыз деген сұрақта туындайды, сондай дәріс беріп отырмыз деген. Нөмір 19-шы мектепте жағдай тіптен нашар, ішіде сыртыда жайрап жатыр. Жауаптылардың айтуынша бұл жердегі жұмыстар 80%-ға аяқталған. Екі қабаттың едендері де төселмеген. Білім басқармасы мердігерлерді сотқа берген. Жауаптылар жұмыстардың кешігуін жергілікті мердігерге басымдық берілмегенімен байланыстырып отыр. 27-ші мектепке тоқталатын болсақ, оған бюджеттен қаралған сома 470 миллиондай ақша қаражат қаралды. Оның аяқталу уақыты 27-ші желтоқсанда 2023 жылы. Басқа облыстың мердігері Атырау облысының кімес. Онда да туындаған мәселе аяқталмайтын себебі ол да субподряд бойынша туындап отырды. Судқа берген өзінде де ол мердігер істеп жатқан жоқ емес, жасалып жатыр жұмыстары. Айта кетейік, өңірде күрделі жөндеуді қажет ететін 62 мектеп бар. Инновация бағдарламасы негізінде жұмыстарды кезең-кезеңмен 2029 жылға дейін бітіру көзделген. Нұрислам Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Оралда 13 жастағы қызды топ болып зорлады деген күдікке ілінген мектеп оқушыларының соты басталды. Айыпталушылар 5 адам, оның 4-і кәмелет жасына толмаған. Қылмыс 12 маусымда сағат 01:00 шамасында болған. 16 және 15 жастағы кәмелетке толмаған 4 жасөспірім жалдамалы пәтерде 13 жастағы қызды зорлаған. Кейін тағы бір жас жігіт күдікке ілікті. Ол ересек. Қылмыс болған пәтерде де кәмелетке толған жігіт шалға алған. Тергеу мәліметтері бойынша қызды пәтерге алдап кіргізген. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі қылмыстық іс бойынша тергеу аяқталып сотқа жіберілгенін хабарлады. Облыстық соттың баспасөз қызметінің мәліметінше іс өткен жылдың 13 желтоқсанында қылмыстық істер бойынша мамандандырылған ауданаралық сотқа келіп түскен.
Процесс зардап шеккендер мен айыпталушылардың жасына байланысты жабық режимде өтеді. Күдіктілерге Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 126-шы бабының 4-ші бөлігі кәмелетке толмағанда зорлау бойынша айып тағылды. Бұған қоса ұрлық пен тонау жасады деген айып тағылып отыр. Батыс Қазақстан облысындағы Қарашығанақ кенішін игеріп жатқан КПО БВИ компаниясына 50 миллион теңге айыппұл салынды. Экологтар кәсіпорында зиянды қалдықтарды шектен тыс мөлшерде төккен үшін айыптап отыр. Жоспардан тыс жүргізілген тексеру кезінде компанияның қоршаған ортаның тазалығын сақтау талабын белден басқаны анықталған. Осылайша тұрмыстық шайынды су құйылатын тоғанды түрлі зиянды химиялық заттармен толтырғаны белгілі болыпты. Бұның ішінде 230 тонна хлорид, нитрат пен өзге де зиянды тұздар бар. Бір қызығы, компания өкілдері экологтардың айыбымен келіспей сотқа жүгініпті. Тем самым компания были нарушены. Тексеру кезінде КПО БВИ компаниясы экологиялық кодекстің 39 және 216-шы баптардың талабын бұзғаны анықталды. Олар қоршаған ортаға шығарылатын эмиссияларды шекті мөлшерден асырып жіберген. Айыппұл көлемі 50 миллион теңге. Бірақ компания тексеру нәтижесімен келіспегендіктен бұл дау сотта шешіледі. В 2023 жылы Оралдағы өмірлік қиын жағдайда қалған адамдарды қайта әлеуметтендіру орталығына 192 адам жүгінген. Мамандардың айтуынша, жылдың суық мезгілінде мекемеден көмек сұрауға мұқтаж жандар саны артады. Мұнда келушілерге жылы бөлме дайындалып, азық-түлікпен қамтудан бастап, жеке басын куландыратын құжат берусінде қолдау жасалады. Былтыр мамандардың атсалысуымен 40-қа жуық тұрғынға құжат дайындалған. Өмірлік қиын жағдайда қалған адамдарды қайта әлеуметтендіруге арналған орталық белгілі тұрағы жоқ бейбақтардың уақытша баспанасына айналған. Айталық, денсаулығы сыр берген қала тұрғыны қыс мезгілінде аталмыш мекеменің қызметіне жүгінеді. Жылы төсекте демалып, тойып ас ішкен қызмет алушының мамандар жұмысына көңілі толады. 2021 жылы аяғымды үсік шалып, өздігімнен жүріп тұруым қиындады. Орталық мамандардың жәрдемі тиді. Мұнда мүгедектік туралы анықтама алдым. Зейнеткерлікке шығар тұста құжаттарымды рәсімдеп берді. Жақында протезімді жаңаладық. Қыс мезгілінде ғана орталыққа келемін. Көктемде пәтер жалдап, зейнетақыммен күн көремін. 2023 жылы 192 адам арнайы мекеме қызметіне жүгінсе, 36 тұрғынның құжаты қайта қалпына келтіріліп, 7 адамға жасына байланысты зейнетақы, 11 адамға мүгедектік тағайындалып, 52-сі жұмыс орналастырылған. Жыл басынан 54 азамат арнайы орталықты паналауда. Орталықтан жоғалтылған әлеуметтік мәртебесін қалпына келтіруге 7 арнаулы әлеуметтік қызметтер көлемі көрсетіледі. Олар әлеуметтік тұрмыстық, әлеуметтік медициналық, әлеуметтік құқықтық, психологиялық, экономикалық және еңбектік. Орталықтың қызметі уақытша баспанамен қамтамасыз ету, жеке басын куәландыратын құжаттарын рәсімдеу, әлеуметтік қолдау көрсету. Орталықтың жанында тәуліктің түнгі уақытында түнеу бөлімшесі жұмыс жасайды. Мұнда қабылдау уақыты шектеулі. Мәселен, жаз мезгілінде кешкі 21:00-ден таңертеңгі 9:00, ал қыста кешкі сағат 18:00-ден таңертеңгі 10:00-ге дейін белгілі бір мекені жоқ азаматтарды ұтқыр әлеуметтік патрульдік қызметі мамандары анықтайды. Айым Сілменова, Марлен Искалиев, Файмурат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. 19 қаңтарда Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің оқу құрылымдарының офицерлері кәсіби мерекелерін атап өтеді. 1993 жылдың дәл осы күні ел президентінің жарлығымен қарулы күштерде командирлердің тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстар жөніндегі орынбасарлары институты құрылды. Мерекеге орай Батыс Қазақстан облысында әскери ардагерлер және жас әскери қызметкерлердің қатысуымен салтанатты шара өтті. Осыдан 30 жыл бұрын Қорғаныс министрлігінің республикалық ұлан, шекара және ішкі әскерлердің аппараттары әскери бөлімдер мен мекемелерден бастап роталар мен оларға теңестірілгендерге дейін барлық буындарда командирлердің тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстар жөніндегі орынбасарлары институты енгізілген болатын. Бұл институт тәрбиеші офицерлер үшін маңызды қызметтік іс. Негізінен тәрбие жұмыстары органдарын құру тарихы қарулы күштердің қалыптасу және даму кезеңімен тығыз байланысты болғандықтан тәрбие және идеологиялық жұмыстарды жетілдіру қажеттігі туындады. Ол жеке құрамның алдына қойылған жауынгерлік және оқу жауынгерлік міндеттерін орындауға моральдық және психологиялық әзірлігін бағалауда жаңа жоғары өлшемдермен ұштасады. Бұл күнгі айтулы шараға өңірдің барлық аудандарындағы әскери сала мамандары, ардагерлер мен сарбаздар қатысты. Патриоттық шарада бұл институттың маңыздылығы айтылды. Отмечается день
воспитательных структур. Институт құрылғалы 30 жылдан аса уақыт өтті. Көптеген жұмыстар атқарылды. Әскери қалашықтар мен еліміздің әскери базасы қалыптасты. Қаншама мамандар білім-біліктілігін арттырды. Бұл жерде жауынгерлік қызметтің оңай еместігін ұмытпау қажет. Отансүйгіштікке тәрбиелей отырып, еліміздің тыныштығы жолында адал еңбек ету, әрі отбасындағы ұл-қыздарды патриоттыққа тәрбиелеу әр азаматтың борышы. Әрі солдаттармен жұмыстың өзіндік орны бар. Сол себепті әріптестерімізді бүгінгі айтулы датамен құттықтаймын. Жауынгерлік рух жеке құрамның отансүйгіштігі мен әскери тәртіптерін өз елімізге бірлесіп қызмет ету және еліміздің ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз етуде маңызды рөл атқарады. Жауынгерлік рух командирлердің және тәрбие құрылымдары офицерлердің жеке үлгісінің ықпалымен нығаяды. Ең біріншіден офицерлердің жұмысына рахметімді айтам. Ең көп жұмыс істейтін бізге көңіл бөліп қолдау көрсететін офицерлер, оларға алғысым шексіз. Қандай жұмыстар жүргізесіздер? Тәрбие сағатын өткізіп, тағы да басқа жұмыстарын жүргізеді. Әскери борышқа адал болу, патриотизм сияқты қасиеттерді қазіргі заманғы қазақстандық армияның бейнесін айқындайды. Мерекелік шарада мамандарға құрмет көрсетілді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Ақтөбе облысында көше спорт алаңдарының 80% қайта құруды қажет етеді. Жаңаларын салғаннан гөрі оларды жөндеген дұрыс деп хабарлады облыстық спорт комитетінің басшысы. Мәселен, өткен жылы өңірде 15 жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешені іске қосылыпты. Олардың көпшілігі ауылдық жерлерде. Бұқаралық спортты дамыту туралы Айдос Мәлігұлының материалында. Әйтеке би ауданында Темірбек Жүргенов атындағы ауылда дене шынықтыру сауықтыру кешені 6 жыл бұрын салына бастады. Осы уақыт аралығында 2 мердігер ауысыпты, бірақ нысан әлі пайдалануға берілмеген. Құрылысты аяқтау үшін жаңа тендер өткізу жоспарлануда. Мердігерлерге байланысты сот ісі жүріп жатыр. Салынған 14 нысанның ішінен қос естек қалды. Біз жаттығу процесін бастау үшін жағдай жасағанын талап етеміз. Футбол, үстел теннисі және су спорты Ақтөбеде қарқынды дамуда. Бұл 10 жолақты ең үлкен бассейн. Оған 800-ге жуық оқушы тегін барады. Бұған қоса билік биыл тағы да бір заманауи бассейн ашуға уәде беріп отыр. Облыс бойынша барлығы 19 жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешенін ашу жоспарлануда. Оның ішінде ерекше қажеттіліктері бар адамдарға арналған жабық футбол аренасы мен спорт кешені бар. Соңғысының құны 2 миллиард теңге. Ол паралимпиадашыларды даярлау үшін халықаралық стандарттар бойынша жарақтандырылатын болады. Қыркүйек айында біз оны аяқтаймыз. Кешен әлеуметтік маңызға ие. Сондықтан біз оны аяқтауға бар күшімізді саламыз. Спортшыларымыз паралимпиада ойындарына дайындалады деп жоспарладық. Бұл ретте тұрғындарды бұқаралық спорт қамту 42% жетті. Жыл сайын өңірде 400 мың адамды қамтитын 3,5 түрлі деңгейдегі спортты бұқаралық іс-шара өткізіледі. Өткен жылдың өзінде ақтөбелік спортшылар жалпы қоржынға 65 алтын, 59 күміс және 112 қола медаль алып келді. Сонымен қатар қосымша білім беру бағдарламасы бойынша мектептерде 80 мыңнан астам бала қатысатын 3,000-ға жуық спорт секциясы жұмыс істейді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК қыркүйек телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Тиімді бағамен сауда жасау. Интерьер, перделер салонымен үйіңізге жайлылық сыйлаңыз. Қалың матадан тігілген жапқыштардың жаңа түсімі. Сондай ақ белгілі бір тауарға дәл қазір ғана 10%-дан 50%-ға дейінгі жеңілдік тарту етіледі. Каспирет және Каспи арқылы бөліп төлеуге болады. Мүмкіндіктер мен біздің қызметті пайдалануға асығыңыз. Терезе дизайны мен пердені тігу, дизайнердің үйге келіп өлшем жасауы тегін. Сонымен қатар интерьер перде салоны дизайнерлерді тиімді келісіммен бірлесе жұмыс жасауға шақырады. Біздің мекенжайымыз Сейфуллин көшесі мен Мұхит көшесінің қиылысы. Телефон 50 75 64, 8 747 590 33 47. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көке Кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2.
Тенго, Куке, немесе Хавадан 20 000, 170 000 тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.